Қайғылы хабар Павлодар қаласының құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының көлік саласының еңбек сіңірген қызметкері. КСРО-ның құрметті темір жолшысы Әби Сарқыншақов өмірден өтті. Әби Сарқыншақов 1934 жылы өмірге келген. 1956 жылы Ташкенттегі темір жол көлігі инженерлік институтын аяқтаған. Ардақты азамат көзінің тірісінде менің өмірім темір жолға ұқсайды дегенді жиі айтатын. Расымен де, ол қарапайым темір жолшыдан бастап орталық басшысына дейін еңбек атқарды. Әби Сарқыншақов аталмыш саланың дамуына сүбелі еңбегін қосып, бірнеше марапаттарға да ие болды. Ленин ордені, құрмет белгісі тағысын тағы. Бұл тізімге облыс алдында сіңірген еңбегі үшін төсбелгісі Қазақстан Республикасының құрметті темір жолшысы Павлодар қаласы мен Қызылорда облысына қарасты Сырдария ауданының құрметті азаматы марапаттарында жатқызуға болады. Сонымен қатар еліміздің әдеби, мәдени салаларына да атсалысқан. Это человек. Бұл кісі біз үшін аңыз адам. Мен бұл сөзді айтудан қорықпаймын. Шынымен де оның жүріп өткен жолы, еселі еңбегі барлығы біздерге үлгі болатын. Әр нәрсені баппен істейтін, жаңа идеяларды, тың туындыларды жарыққа шығарудан еш тартынған емес. Әби Сарқыншақовтың арқасында Павлодардағы теміржол бөлімшесі қалыптасты десек те болады. Происходило становление.